ана ит балықтарды кім құтқарады? Оған кім кінәлі? Құмырсқа жәндігінің илеуін өртегенді кім тоқтатады? Көбелек қанатын жұлды, мысықтардың, құстардың тірідей қызықтап атып өлтіргеніне кім кедергі болады? Әлі күнге дейін жалғасын тауып келе жатқан жарылыстарды кім тоқтатады? Атом бомбасының астында 100 мыңдаған адамның 15 секунд ішінде оланып өлуіне кім кедергі болады? Аяғы ауыр аналардың шақталуы, жазықсыз балаларды атып жатқандарды. Үйлерді адамдарымен болса танкіде кім тосқауыл қояды? Африкада 100 мыңдаған бала аштықтан қырылып жатыр. Ал басқа елдерде 100 мыңдаған адам семіріп, ауруға ұшырап жатыр. Ендеше оларды кім құтқарады? Бүкіл дүние жүзінде есірткіге, ішімдікке, бұзақылыққа, зинақорлыққа салынып, рухани болмысынан айырылып, талан таражға түскен жастарды кім құтқарады? Қатып қалған жүректерді кім жібітеді? Астан-кесте болған үйлерді кім тұрғызады? Күткен нәрестесі ұл болмағаны үшін, немесе бала туғысы келмей, ана құрсағындағы бейкүнә нәрестелерге жасалған зұлымдықты кім тоқтатады? Альберт Камю 20-шы ғасырды зорлық-зомбылықтың 100 жылдығы деп атады. Алдын ала жоспарланған зорлық-зомбылықтар 100 жылдығы деді. Мына 21-шы ғасыр одан асып түспесе, кем түспейді. Жаңа 100 жылдық қашан орнайды? Адамдық қасиеті бар, бейбітшілік пен сүйіспеншілігі бар жаңа 100 жылдықты кім бастайды? Ол саллаллаху балаларға тиіспеңдер, қарттарға тиіспеңдер. Шіркеулерде, ғибадатханаларда құлшылықпен айналысып жатқан дін адамдарына тиіспеңдер. Меккені азат етуге 10 мың әскер ордасы шықты. Жолда кетіп бара жатып, жаңа ғана туып, күшіктерін емізіп тұрған бір итті көрді. Не істеу керек еді? Әрине, оның рахымдылығы көмекке келді.
ит пен күшігінің қасына бір қарауыл қойып, әскерлерді оларды мазаламайтын ұзақ жерге алып кетті. Ол құмырсқаның иелігін өртегендерге ашуланған-ды. Жануарларды жәбірлеп, ауыр жүк артқандарға да ол ескертті. Де азан оқылады. Баязит мешітке барғысы келді. Бірақ қалай барады? Қалай? Мысықты ұйқысынан оятпайын деп шапанының етегін кесіп тастады да мешітке қарай жөнелді. Міне, оның мейірімді тәрбиесі осындай еді. Жүректерді осылайша жібітіп еді. Таифтық бүгін адамзатқа үндеу салған да ол еді. Аллаһтың Хақ дінін жеткізу үшін Таифқа дейін барған ол халықтың шабуылына ұшырап тас боранның астында қалды. Пайғамбарымыздың аяқтары қып-қызыл қанға боялды. Сонда одан Таифты астан кестен ету үшін періштелер келді де не тілейсің, тілегіңді айт деп сұрады. Қаласаң бұл халықтың үстіне тауларды шығамыз деді. Бірақ ол тілемеді. Керісінше, уа Раббым, бұл өлкенің тұрғындарына рахымды бол, тура жол бер, деді. Таифқа өкпесі болмады, Таифқа тек жақсы дұғасы болды. Өткен ол, рақымы бар, мейірімі бар, пайғамбар еді. Көршісі аш болып, өзі тоқ болып, таңды атқызған кісі бізден емес, деген де ол еді. Ол бүкіл адам баласы. Кетпесін деп отбасы ынтымағын ойлаған да ол еді. Жолдасыңның қолынан ұстап, мекен болыңдар деген де ол еді. Бір-біріңнің қолдарыңды сүйіспеншілікпен қысыңдар. Жүректеріңді біріктіріңдер де қолдарыңды қысып ұстаңдар. Сонда бармақтарыңның арасынан күнә Иман келтірмейінше жәннатқа кіре алмайсыңдар. Бір-бірлеріңді сүймейінше иман келтірген бол есептелмейсіңдер, деді. Сахабаларын жинап алып, бүгін науқастың көңілін сұраған бар ма? Бүгін бір жетімнің басын сипағандарың бар ма? Бүгін бір жаназаға қатысқандарың бар ма? Деді де. Мысықтың шөлін қандырған әйел құтылды. Бауырына жылы жүзді күлімсіреген кісі жақсылық істеді. Атына мінген кісіге жәрдем беріп, жолда жатқан тасты алып тастаған кісі жақсы мұсылман болды, деді.
onun жолын ұстанған Аллаһтың досы Мухиддин Араби адамзатқа былай деп үндеу тастады. Жердің қадірін біл. Көкке жақсы қара. Суға жақсы қара. Құранға терең ойла. Намазға дұрыс көңіл бөл. Үйіңе жақсы қара. Жұбайыңа жақсы қара. Балашағаңа жақсы қара. Ол ұлы Рахманға лайықты қоғам құрды. Мына пәни дүниенің өткіншілігіне алданбаңдар деді ол. Адамзаттың өз ақысын өзіне беруге насихаттады ол. Ашулы, ызалы емес, кешірімшіл қоғам қалыптастырды. Тазалық пен имандылықтың негізін қалады. Бір-бірінің ақысын жемейтін және бір-бірінің мал мүлкіне қол сұқпайтын үммет тәрбиеледі. Қашан да мейірімді, кең пейілді болуға үгіттеді. Міне, Расулуллаһтың қалыптастырған жолы осындай еді. Ал біз ше, оның жолын қаншалықты ұстанып жүрміз? Осыны бір ойладық па? Ендеше біз не істеуіміз керек? Ертең Аллаһтың алдына барғанда Пайғамбарды құрмет ету міндетің, ықылас қой атқа руға сүннетін, жарылқасын жаратушы тәңірін іске асырған. Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Қасым барты қонақтар. Бүгінгі барша мұсылман баласының қуанышына айналған Құрбан айт мерекесіне қош келіпсіздер. Добрый день, уважаемые гости. Мы рады приветствовать вас на нашем праздничном мероприятии, посвященном мусульманскому празднику Курбан айт. Құрбандықтың тарихы Ибрахим дәуіріне барып тіреледі. Хазіреті Ибрахим ұлым болса, оны Аллах тағала жолына құрбан етер едім деп нәзір еткен екен. Арада белгілі бір уақыт өткенде Ибрахим ұлды болып еткен нәзірін естен шығарып қояды. Күндердің күнінде Ибрахим түс көріп, түсінде оған балаңды құрбандыққа шаласың деп әмір етіледі. Осыдан ол көрген түсін ұлы Исмаилге айтып, Аллах тағаланың құдіретімен Исмаил әкесінің ниетіне келісім береді. Алайда Ибрахим Исмаилды құрбан етуге қанша әрекет етсе де пышақ өтпеді. Осы уақытта ту сыртынан Аллаху акбар, Аллаху акбар деп дауыс естіледі. Жалт қараса, құрбандыққа көк қошқар әкеліп тұрған Жәбірейіл періштені көріп, Ләйләху, Ләйләху акбар деді. Міне сол күннен бастап Алла тағала тарапынан міндеттелген құрбан шалу күні бүгінге дейін өз жалғасын тауып келеді. Каждый год все приверженцы Великой Исламской Религии отмечают этот священный праздник, который длится 3 дня. Курбан-айт наступает по истечении 70 дней после великого месяца Рамадан. Курбан-айт знаменует высокие созидательные идеалы ислама. Этот праздник олицетворяет заботу о ближних и нуждающихся. Мусульмане Республики Казахстан не жалеют усилий во имя дальнейшего процветания нашей любимой страны. Отношения дружбы, согласия и взаимного уважения – наша главная гордость и общее достояние. Ғаламды шексіз жаратқан Алла, жұрт қылып бізді таратқан Алла, ата-анамызға мейір беріп, ежірік бізге қаратқан Алла. Мейірбан, дана, қамқоршы дара, ұлықтарын ұғынып қара, сыйынсаң жалғыз Аллаға сыйын, тілекті берер бір өзі ғана. Слово для поздравления предоставляется акиму Денисовского района Жаманову Ерлану Айткуловичу. Құрметті
Müslüman bağımız, hürmetli olan tümünlere, genel direktör filmini kurulatımız, öte jaksı ilişkiydi bu oyun. İlişkiydim, jastarımızda terbiye bulalım edilgen, özümüzde de artık olmayı, bayağı bir gücü görmemizde. Hürmetli kavim Kurbay'dan ait kuttu olsun. Müslüman kavim için ilişki kasiyette, merekelerin biri Kurban ait, Miram men için gönülden kuttuktayım. Ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың салиқалы саясатының арқасында Қазақстанда жалпы адами құндылықтарға негізделген конфессиялық келісім мен түсінісудің орныққан моделі қалыптасты. Сондықтан тең дәрежеде христиан қасқасын, мұсылман құрбан айтын, сондай-ақ өзге де көптеген ерекше діни күндерді мерекелеуге назар аударылады. Өйткені жалпыға танылған кез келген әлемдік дін адамдарды мейірімділікке, жақындарына қамқор болуға, төзімділікке, өзара сыйластыққа шақырады. Құрбан айтты, мерекелердің игі дәстүрі адамдарды жақындататын және адамдардың өзара қарым-қатынас үйлесімділігінің биік мұраттарына ниет тазалығы мен кешірімді болуға жетелейтін халықтың рухани мұрасынан ажырамас бөлігіне айналады. Осынау ерекше күні сіздерге мықты денсаулық, бейбіт өмір, ізгілік, бақыт, сәттілік пен құт береке тілеймін. Құрбан айтта мерекелі өмірлеріңіздің жаңа қуанышты оқиғаларымен ашық болсын. Тағы да құрбан айтымыз қабыл болсын, арғашанда тек қана еліміз тиіш, жұртымыз аман болсын. Рахмет. Құрбандықтың артықшылық мәселесіне келер болсақ, пайғамбарымыз Мұхаммед адам баласы үшін құрбан айт күндері Аллах Тағала жолында құрбандыққа мал шалудан артық амал болмайды. Сол құрбандыққа шалынған мал қиямет күні мүйізі, жүні және тұяқтарымен куәлікке келеді. Құрбандықтың қаны жерге тамбай жатып, Аллах Тағала құзырында бір сый орынға барып түседі. Олай болса, құрбандықты шын ықыласпен шалайық, қадірлі мұсылман бауырлар. Жертвоприношение в дни праздника Курбан-айт является необходимым для тех, кто имеет на это возможность. Посланник Аллаха сказал, кто имеет возможность и не приносит жертвы животное, тот пусть не приближается к месту совершения нами молитвы. Однако одного жертвенного животного достаточно принести в жертву от одной семьи, то есть людей, живущих одним бюджетом. Будучи главой семьи, пророк Мухаммед, принося жертву, говорил, это от Мухаммада и семьи его. Қымбатты жерлестер, шалған, шалуға ниет еткен құрбандықтарыңызды Раббымыз қабыл етсін. Ал біз бүгінгі Қазақстан Республикасының мемлекеттік мерекесіне айналған құрбан айтқа даярлаған мерекелік кешімізді бастаймыз. Медет Байзақ, қарсы алыңызды. Ağayın olur da gelip tanına, iyi bulursun tanına.
Hamin kabalların bergen barına ayayayı. Кешеге алған күнім бір күнде қойдым жоғалды. Өкінбеймін оғанды бүгінгі күнім мыңар. Өнердім мен сен тұлпарғып білімге шаптым құмар. Қан бесік пен жер бесік арасы күнім болар. Бағаның жаман бағынан сұңғардың көрген сұрарды қайы.
Өмірімнің мәні жәннатқа жету мұсылман болу. Ең үлкен бақыт. Еске алма күліп қылған күнәні, жүзімді иман нұрландырады. Жомарттық жаса сараңдық сені, сауаптан талай құр қалдырады. Келесі сөз кезегі ауданымыздың бас имамы Ерік Ыбырай ағамызға беріледі. Елімізге амандық берсін, патшамызға тауфиқ, бізден қуат берсін, еліміздің, еліміздің алған елімдерін жинауға нәсіп етсін. Мінекей бұл мереке бұл тек қана құрбан шалуға емес, бұл ынтымақтың, бейбітшіліктің, татулықтың мерекесі. Мінекей ренжіскендеріміз кешіріліп, әлгі көрсеткенімізді баяндап айтқанымыздай ауырлатқан жанымызға барып, кіріп шығып, татулық мереке тұлай болсын. Алла тағала деген тілектеріңіз шалған құрмандарын, шалатын құрмандарыңыз қабыл етсін, тек кені басымыз, тек қуанышты кезіресін. Шашымның көрген сайын ағарғанын, уақыттың алдында мен жеңілемін. Аллаға деген иманнан кейінгі ең ұлы қызмет ата-анаға көрсетілуі тиіс. Өйткені Хазіреті пайғамбарымыз жәннат ананың табанының астында деп бекер айтпаса керек. Мәдениет үйі жанынан құрылған, жастар ұжымының ұйымдастыруымен даярлаған Ана Хазіреті атты көріністі ұсынамыз. Физикалық заң бойынша, алаға өзің
Ayağınızı okalasanız, alakadınız kızıp da sonra yani o masaya salgın değil, ayağınız şaşırlar. Sen savuracaklarsın, altından bırak bak, bunu da apararım. Çaksın abi. Kutlayı ayısı olmuş. Okalamayı rahatlık değilsin, nasıl? Şanıma batacaksın. Sen savuracaklarsın, sosun sizi alayım ya. Şimdi Bilesin o kazırga kartlar olsa, zeyavirim sarayı durur atı diye oleyesin olsa. Bu ne yakın sözü? Durgu da ne? Eee, yer bu mu? Oldu. Sınavayım ama. Oysa ne? Şaşırın. Ne olaysın? Şaşırın. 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 Ağamın kalaha bu şalvarı görüyorum. Yürüyünüzü kırıp bir kazak olan sırtı indiğin. Aa, şaşırsa yer anan şıkkı işte. Şaşırın. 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 Yok, yüce aklımdan kapa veriyorum, çeşit kadar, yüce oda. Evet abi, şunu sağ. Necer, şunu sağ gelin, sosun. Şunu sağ, bize bayanın sağ. Şunu alın. Haa, halam, bu kısır gay, bu zekan var. Hey, kim var ey? Gelin şıram, şahit kaynak var. Kimsin ey? Apa, amansız mı? Allah'a kurşunuz, sen bunun babası gibi olun mu? Әкешемін қайтқанына бір жыл болды. Кешір баба, білмедім. Ол кісілер жақсы адам біледі ғой. Иманды болсын артында. Біреуге кеш, біреуге ерте, біреуге кеш дегендей. Мен де сол ағаш көлігімді күтіп жүр ғой шырам. Алланың адамын емес, апа, Алланың айтқаны олар деген. Кейде мен де әкешемді сағынамын, амалғанша. Ата-анасын сағынбайтын жан бар ма? Бірде мешітте иман кісінің айтқан сөзі бар еді. Қолында ата-анасы бола тұра жаннатқа кіре алмаған қандай өкінішті деген екен. Тағы бірде пайғамбарымыз ата-анасының разылығын алмаған адам Алланың разылығын алмайды деген екен. Тағы бір хадисте ата-анасын сыйламаған адам жерімен мұрнымен жер сүйресін. Жер сүйреп жүрсін деген екен. Сол кезде Жәбірейіл періште әумин, әумин, әумин деп жүріп қайталаған екен.
Dalmaydan, dalmaydan noylanganan Gel jasalam, kaşan sen kuandasan Benim şaşam, ağır da oylanganan Namaz, namaz diyorsun. Suma ne veren etşi?
Namaz, namaz, özün. Bakın hiç bakıp gelsin lan. Karış yürüdün, ne istedir misin olsa? Jürgen jürsün, ne işin bana? Hey, dostum ay, şansa oylama. Allah da Allah bizde, kuşun olsun jaratkan. Aklı var, kuz aşı kukuru koyun jürütsün oy. Kur'an'da mı boksa iş? Kur'an'da bir de yaz var. Allah da Allah da. Ben adamların jınlarda özüne kuşunlar koyduğum için jaratkan dey. 12 yaşımızda kalsın, namaz bizde parlak olan. Hazır jasın işi dey. Kanşama kütlerimiz, kanşama jırlarımız getir adam. Bırak yerdeniz. Осы дүниеге Алла тағала сынақ үшін жіберген. Бірақ осы дүниеде сынаққа келгеннен кейін елдің бір тағы арғы дүние бар, мәңгілік дүние бар. Ол жерде жәннатқа барамыз ба, тозаққа барамыз ба? Әрине ол Алланың қалауында. Әй досым, сен кәдімгідей бәрін көріп келгенде айтасың. Қараш, ал жерде мысалы, маған енді құдай не деп, өзім көңілім таза, жүрегім ақ, өз еңбегіммен жұмыс атқарып жүрмін. Енді маған айтшы, не керек құдай, ештеңе керегі жоқ. Кедеймін, қараш, қол кедеймін. Ештеңе жоқ менде. Ақма қосымай, олай, кем ойлама. Мысалға, саған бір пайы келді. Бір көзімді ойып берші, мен саған екі бір малтын бір көзі бересің бе? Әй, досым, не деп атқаның? Маған он ялармен бесседі мен, өзімді. Жәрек, бір қапшы сізге, бір пакет алтын беріп, екі қолымды көрдесең. Сен не? Менің арманым сен менің деп құлымы? Жәрі, ол аз болса, бір қапшық алтын беремін. Екі аяғыңды беремін сен. Бересің бе? Е, досым, бұл не деп атқан? Менің деп құлыма сені барып тұрған. Сен оның баған екенсің. Досым деп жүрсең сен. Е, досым тоқта, атпақ досым ай. Ойлан, жаңа ғана өзің емес пе едім. Құдай маған ештеңе берген жоқ. Құл көдеймін деп. Жылаған өзің ғой, бірақ қараш, Алла тағала саған 10 килограмм алтыннан да қымбат көз, бір қапшық алтыннан да қымбат аяқ, қол берді, 12 мүшеңді соғып қойды. Бұдан артық басқа байлық бар ма? Ой, досым кешірші, рас айтып қатты ойласам. Енді ренжіме, қазір намаз оқитын уақытым жоқ мен. Шын. Мен қой қазір енді кейін ойлайын енді, шын. Қазір менің уақытым жоқ. Жоқ, досым, бесікші. Қараш. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Хош, шын досым. Досым. Бүгін емес, ертең келейін. Жоқ, былай бүгін уақытым жоқ шын. Досым, ертең кеш болып қалдым. Досым, бүгін басташы. Ешбес, бүгін. Қой, бүгін. Ертең келем. Содан кейін. Досым, ертең кеш болып қалдым. Шын, шын. Уақытым жоқ. Дәл досым. Кетті ме? Ай, ақмақ досымай, қу тіршіліктің соңында жүріп, өмірдің өткенін білмей қаласың ба? Алло! Алло! Алло, кім бұл? Алло! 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 Бұл кім? Бекен болыңыз. Сіз жаңа досыңыз жол апатынан кетіп қалды. Ей, сіз не айтып тұрсыз? Менің досым қайда? Жол апатынан кетіп қалды. Бекен болыңыз. Thank you.
Дорогие гости, наша праздничная программа подошла к концу. Мы еще раз поздравляем вас со светлым праздником Курбан-айт. До новых встреч! Құрметті жиналған қауым, бүгінгі мерекелік кешіміз өз мәресіне жетті. Құрбан-айт қабыл болсын. Сау-саламатта болсын.